С 18-ге келіп тұрмыз. Бағана Шекер ханым кеше деген келіп едік Әйгерімге ше. Кеше Рақышев, Еркін Рақышевпен өткізді ғой тамақты. Иә, соны Шекер ханым нені ұмытып кетті, документті. Бүгін екеуміз келіп документті алып, содан кейін несі бар екен, киімдерін алып кетеміз деп осы жерге қайтадан оралсақ, мына жерде Демпартияның несі, мүшесі Гүлнар ханым. Әйгерімге ас суын алып келгенмін. Сіз жалғыз келдіңіз ба, Гүлнар Иә, ханым? мен бір өзім келе салдым. Бағана тамақ пісірдім да, үлгермедім. Жақсы, иә, біз танып қойдық біз, иә. Лимонад неше анау, 1 литр, иә? Өзімді де көрсетіп қояйын, өзімді де. Қандай жағдайым, қалдарыңыз қалай, Ясно ғой. батырлар? Макси чай литр, иә? Шекер ханым, міне, жағдайы күшті. Жетісіне Әйгеріммен қанша күн кездеседі? Екі жетісіне екі рет кездесіп отырсыз, иә? Жағдай жақсы, иә, Шекер ханым? Замзам Иә. ба? Ертең де келеді. Асхат Демократ деген жігіт келеді екен, сол кісі бірге барып келейік дейді.